Тіршілік атаулығы жылылық әкелетін молшылық мейрамын 9 жолдың торабындағы күреңбел кербұлақтықтарды атап өтуде. Ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесіне ауданның жақсы жайсаны, қариялары мен ақжаулықтылары да бәрі тегіс жиналды. Сарыбастау ауылындағы дүбірлі той жөн жоралғысымен сән салтанатымен тойлануда. Күреңбел халқы жылда Наурыз мерекесін аудан орталығында тойлайтын. Бұл жолы ұлыстың ұлы күнін Сарыбастау ауылында атап өтті. Бұған өзіндік себебі бар. Қызылшоқы серіктестігінің төрағасы Алдан Бекеевтің қолдауымен 200 орынға арналған мейрамхана Сарыбастау халқының игілігіне берілді. Жомарттық рух байлығы. Аудан басшысы Қанат Есболатов кәсіпкерлер тарапынан жасалатын қолдаулар осымен тоқтамайды дейді. Алдағы уақытта мұндай тартулар Қарашоқы ауылында да жалғасын таппақ. Үлгіретінде осы Сарыбастау ауылында бастырып жатырмыз. Енді келесі бірінші маусым күні балалар сол күнге біз Қарашоқы ауылында өткіземіз. Оған да осындай біздің кәсіпкер қолдау көрсетіп жатырмыз. Қазір балаларға ойын алаңын салып Мереке қариялардың батасынан бастау алып, ағаш отырғызумен жалғасын тапты. Қазғатар жасау жабдығы келісіп тігілген ақшаңқан киіз үйлер, құрылған алты бақандар қазақтың кербез сәнін келтіргендей. Мейрамның салтанатын ашып, көрер көзді сүйсіндірді. Айнала дуылдасқан жұрт мерекелік көңіл күймен бір-бірімен құшақ жая көрісіп, сәлемдесіп жатты. Ұлыстың ұлы күнінде қошқар көтеріп, балуандар күресіп, арқан тартысып, асық ойнап жүрген жастар ұлттық ойынның көркін қыздырды. Артынша шара концерттік бағдарламаға ұласты. Серікбол Сайлаубек, Саят Медеуов сынды белгілі эстрада әншілерінің орындауында ән шырқалды. Мұржан Қасаболат, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы.